Ақтөбе облысындағы екі ірі мұнай өндіруші компанияның еңбек даулары келіссөздер мен медиация арқылы шешілді. Қаңтардағы ереуілдерден кейін жұмыс берушілер өз қызметкерлерінің талаптарын толығымен қанағаттандырды. Айдос Мәлігұлы толықтырып айтады. Жылдың басында аймақта мұнай-газ саласы қызметкерлері жаппай наразылық акцияларына шыққан болатын. Жүздеген жұмысты жалақыны көтеруді және еңбек жағдайларын жақсартуды талап етті. Облыста тіпті екі жақты келіссөздер екі айға созылды. Нәтижесінде Сағыз Петролиум компаниясында туындаған мәселе қызметкерлердің пайдасына шешілді. Біз жұмысшылардың өтінішін 15 күн ішінде қанағаттандырдық, бірден шешім қабылданды, ал жалақы тұрғысынан бізде келісім болды, оны сараланған түрде өсірдік. Ержан Еламанов қаңтар айында КМК мұнай басшылығынан айлықтарын 100% арттыруды талап етіп, кен орнында ереуіл жарияланған жұмысшылардың бірі болған. Вахташылар сондай-ақ жатақхананы жөндеуді, тамақты жақсартуды және кәсіподақтың жаңа басшысын таңдауды талап етті. Жалақымыз аз болды, сосын еңбек дауы болғасын кішкене болды, келіспеушіліктер болды. Енді қазір шешімін тапты, қазір енді сол кәсіподақтың сайлауын өткізген біз. Сол кезде ешқандай бір келіспеушілік болмай, балдардың арасында барлығы бір ауыздан мені қолдады. Еламанов Ержан болсын деп. Қазір енді кәсіподақты алдық, жұмыс жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар, мұнайшылар мен шағын және орта бизнес қызметкерлері салалық кәсіподағының көшбасшысы Қайрат Жаңабеков кездесті. Ол даудамайды бітістірушілер комиссиясының құрамына кірді. Жалақ мәселесі 20% көтерілген болатын. Екіншіден 30 күннен жалпы вахталық кезеңнің 15 күнге дейін қысқартылып, осы жұмыс берушілер талаптарын орындалуына осындай шешім тапқан болады. Енді ең бірінші мәселе қазіргі таңда тұрақтылық, осы тұрақтылық сақтау мақсатында жұмыс беруші мен жұмысшылардың арасындағы ең басты құндылық ол жалпы еңбек адам болады. Теория бойынша кәсіподақтар мемлекеттің стратегиялық серіктесі болуы керек. Бірақ іс жүзінде қызметкерлер өз құқықтарын қорғауға мәжбүр. Қазір өңірде тәуекелдер картасы құрылды. Оған кез келген уақытта еңбек даулары туындауы мүмкін, 18 проблемалық кәсіпорын енгізілді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан.